Негізі кухня мынау. Біз көшіп келгенде осындай болған. 3 жыл тұрдық. Ештеңесін шыққан жоқпыз. Мына жақта да красить етеміз дегенбіз, оны кейіннен көрейік. Сол газмыналардың бәрін жинау керек. Алған заттарым, жаңа айттым ғой. Гранд ультра деп мақтап берді. Светло-серый дейді. Жаңа ашып бассам, еще фиолетовый екен, шошып кеттім. Осылай шығардым, қазір көреміз. Мындай валиктер алдым. Астына қоям. И малярный скотч. Не шығатынын көретін боламыз қазір.